Қазақстан және шет елдер тарихының тарихнамасы пәні бойынша дәріс тақырыбы тәуелсіз Қазақстан тарихнамасы. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабусты көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Назарға ұсынылып отырған дәріс тақырыбы бойынша Қазақстан тарихылымдағы әдісімлік әдістер және Қазақстан тарихының ақтаңдақ беттерін қайта қарау мәселерге жан жақты сараптама жасау мақсаты қойылған. Егемендігіміз бен мемлекетіміз бекіген кезінде халқымыз рухани жағынан жанарып, әкімшілдік әміршілдік жүйе жағдайында қалыптасқан идеологиялық ұстанымдардан бас тартып, отандық тарихымызда жанаша зерттелуге жол ашылды. Осы жолда белгілі орын алған көрнекті ғалым, тарих ғылымдарының докторы, профессор Манаш Қабашұлы Қозыбаев. Құрметті студенттер, осы слайдта Манаш Қабашұлы Қозыбаевтың бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Манаш Қабашұлы Қозыбаев, ғалым, Қазақстан Республикасының ұлттық ғылым академиясының академигі, тарих ғылымдарының докторы, профессор. Өмір сүрген жылдары 1931-2002 жылдары. 800-ден астам ғылым еңбектерінің авторы. Соның ішінде монографиялар, көрнекті еңбектер. Құрметті студенттер, назар аударыңыз. Қазақстанның тәуелсіз алуы шығармашылық арсеналында ғалымның жаңа қырының ашылуы үшін объективті түрде жағдай жасалады. Профессор Манаш Қабашұлы Қозыбаевтың ұлтқа және өркениетке қатысты ой-пікірі, тұжырымдамалық ақыл-парасаты оның гуманист ғалым ретінде қырын аша түсті. Қазақстанның қазіргі заманғы тарихында 1986 жылғы 1990 оқиғалары ерекше орын алады. Құрметті студенттер, осы слайдта Аяған Бүркітбайұлы Гельманұлы тарих ғылымдарының доктор, профессор бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Қаншама жас қырынан қаза тапты кезінде парламенттің арнаулы комиссия 1986 жылғы 1990 оқиғаларының себебін зерттеп, зардаптарына талдау жасады. Академик Манаш Қозыбаев дерек көздерінің оқиғаларға қатысушылардың айғақтарын саралауға елеулі үлес қосты. Осы ғалымдар Бурхановтың, Аяғаның, Султановтың Қазақстан қазіргі заманғы саяси тарихы 1985-2006 жылдары атты ұжымдық еңбекті атау маңызды болып табылады. Құрметті студенттер, осы слайдта Бурханов Камал Низамиұлы саясаттану ғалымдарының доктор, профессор бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Қазіргі заманғы үрдістері кешенде зерттеу проблемасын көтеру авторлар мемлекеттік құрылыстың эндогендік тетектерінің эволюциясын Қазақстанның саяси жүйесін жұмыс істеу қағидатын айқындаған базалық тетектер ретінде қадағалау мүмкіндік берген. Келесі актуальды проблема тәуелсіз Қазақстанның бұл Қазақ хандығының тарихы бойынша зерттеулер. Қазақ хандығының тарихнамасын кейбір мәселелері Дақшлегер, ғалымдар Төлепбаев, Султанов, Қозыбаев пен кеңес дәуірі кезінде жариялаған еңбектерінде қарастырылады. 20-шы ғасырдың 90-шы жылдарынан бастап Қазақстанның саяси дербестікке қол жеткізу өзінің өткен тарихын жан жақты да терең зерттеулеуге, мәдени құндылықтарға мен мемлекеттік тарихын танып білуге мол мүмкіндіктер туғызады. Құрметті студенттер, осы слайдта Дақшлегер Григорий Федорович тарих ғылымдарының доктор, профессор бейнесі көрсетілген. Пищулина Клавдия Антоновна кеңестік және қазақстандық шығыстанушы тарих ғылымдарының кандидаты. Құрметті студенттер, осы слайдта назар аударыңыз Пищулина Клавдия Ивановтың еңбегі «Очерки истории казахского ханства» деген. Басқа
еңбектерге назар аударсақ, бұл деген ғалым Султановтың Қазақ хандығының құрылуы уақыты туралы пікірі көңіл аудартады. Оның Қазақ хандығының құрылуы бір мезгілді жүзге асқан акты емес деген. Султанов жаңа хандықтың құрылуын Әбілқайыр хан өлгеннен соң Керей мен Жәнібектің өзбек ұлысына қайтап келіп, мұнда жоғары үкіметті басып алуымен байланыстырады. Қазақ хандығының тарихы бойынша Меруерт Қуатқызы Абусейітовнің еңбегі зор үлес қосты. Оның 16-шы ғасырдың екінші жартысында Қазақстандағы орыс тілінде шыққан монографиясы, 15-17 ғасырлардағы Қазақстан және Орта Азия тарих, саяса, дипломатия, монографиялар отандық тарихнама ғылымына қосылған елеулер үлесі ретінде қабылданады. Құрметті студенттер, осы слайдта Абусейітова Меруерт Қуатқызы бейнесі көрсетілген тарих ғылымдарының докторы. Назар аударыңыз. Қазақстан тарихы ғылымының дамуына ерекше үлес қосқан көрнекті тарихшы, тарих ғылымдарының докторы, профессор Жанұзақ Қасымбайұлы Қасымбаев. 600-ден жуық мақалалардың авторы, Қасымбаевтың редакторларымен 40 шақты монографиялы, ғылыми жинақтар, оқу дісімдік басылымдар жарық көрді. Әсіресе, Қазақ хандары Кенесары, Айшуақ, Жантөре және тағы басқалар туралы терең мазмұнды көлемді зерттеулер елімізде және шет елдерге жоғары баға алды. Осы слайдта Қасымбаев Жанұзақ Қасымбайұлының бейнесі көрсетілген. Өмір сүрген жылдары 1941-2004 жылдары. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің профессоры, тарих ғылымдарының докторы Берекет Карибаевтың «Қазақ хандығының құрылуы тарихы» атты монографиясында орта ғасырлардағы қазақ халқының ұлттық сипаттағы мемлекеті Қазақ хандығының құрылуы тарихын мәселелері қарастырылған. Құрметті студенттер, назар аударыңыз. Берекет Карибаевтың тарих ғылымдарының докторы профессоры бейнесі көрсетілген. Осы ғалым Берекет Карибаевтың Қазақ хандығының құрылу тарихы ғылыми еңбекте Қазақ хандығының құрылуын теориялық және әдістемелік мәселелері, хандықтың құрылуы зерттелуі, оның деректері, этникалық және саяси алғышарттары, хандықтың құрылуы барысы мен кезеңдері, қазақ этнонимі, сонымен қатар Қазақ хандығының құрылуын маңыздылығы туралы мәселелер нақты тарихи мәліметтер негізінде ғылыми тұжырымдармен түйіндеп берілген. Қазақ хандығының құрылу тарихы ғылыми еңбегі. Назар аударыңыз. Манаш Қабашевич Қозыбаев Қазақ хандық тарихнамасында әлі де болса ақтандық проблемалар баршылығына назар аударып, бұл мемлекеттің құрылуына шешуші алғышарттары ретінде мына факторлар ескерілуде ұсынады. Қазақстан жерінде түркі тілде тайпалардың саяси және ішкі әлеуметтік экономикалық даму деген Қазақ хандығының құрылуын Евразия сахнасында дәл осындай орталықтардың мемлекеттік құрылымда пайда болған кезіне сәйкес келуі және тағы басқалар. Осы слайдта Қазақ хандығының құрылуы, өрлеуі, құлдырауы деген еңбек көрсетілген. Назар аударыңыз. Қазақ хандығының құрылу тарихын зерттеуде өзін үлесін қосқан Жамбыл Омарұлы Артықбаев, тарих ғылымдарының докторы, профессор. Қазақ мемлекеті, сипаты, құрылымы және қызметі деген монографиясында 18-ші ғасыр материалдары бойынша жазылған тарихнамаға анализ көрсетілген. Қазақ хандығының құрылу тарихын зерттеуде осы ғалымдар Плетнева, Марков, Масанов, Ерофеева секілді тарихшылардың түсінігі бойынша көшпелілер тек шаруашылық қауым болып ғана емес өмір сүрген, саяси конъюнктураны сәті түскенде ғана әскери көшпелі қауым құрайды, яғни империя деген тұжырымның ғылыми негіздесіне уаж айтады. Көрнекті ғалым Нұрболат Масанов, саясаттану ғылымдарының докторы, тарихшы.
осы бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Келесі актуальды проблема бұл деген алаш қозғалысы бойынша. Алаш қозғалысы тарихын зерттеуде түбірлі өзгерістің көрініс табуы 80-90 жылдарда жатады. 91 жылдан бастап алаш пен алаш орда тарихын зерттеуді жаңа кезеңі басталады деп ойлаймыз. Көйгелдиев Мамбет Кулжибайұлы қазақстандық тарихшы ғалым, тарих ғылымдарын доктор, профессор, монография, алаш туралы монографиясын жазған алаш қозғалысы деген. Алматы қаласында 1995 жылы жарық көрген. Келесі тарихшылардың бірі алаш проблемасына зерттеуіне үлес қосқан бұл Аманжолова Дина Ахметжановна, тарих ғылымдарын доктор, профессор. Казахский автономизм и Россия. История движения алаш. Москва қаласында осы монография шығып 1994 жылы жарық көрді. Аманжолова Дина Ахметжановның тағы басқа зерттеулері алаш қозғалысына арналған. Бұл деген кітабы «На изломе. Алаш в этнополитической истории Казахстана» деген. Жоғарыда айтып кеткен Мамбет Көйгелдиевтің кітабы «Алаш қозғалысы». Осы слайдта көрсетілген назар аударыңыз. 20-шы ғасырдың басында 90-шы жылдарда бас кезінде саяси қоғамдық өзгерістер қазақстандық тарихи ғылымына түбегелі бетбұрыс жасады. Алаш және алаш орда тарихы жанаша қырынан танылып, осы проблеманы шешуші рөл атқарған Кенес Нұрпейісұлы, тарих ғылымдарының докторы, профессор. Оның нәтижесінде алаш хем алаш орда атты іргілі монографиялық зерттеуі Алматы қаласында 1995 жылы жарыққа шықты. Актуальды проблемалар жататын күштеп тәркілеу, жұмдастыру және көшпелі қазақтарды күштеп отарғысылындыру тарихын қайта қарастыруда. Талас Омарбековтың ғалым, тарих ғылымдарын доктор, профессор зерттеуінде жоғары ғылыми баға алған оның кітабында 20-30 жылдардағы Қазақстан қасіреті көмекші оқу құралы ғылыми еңбегінде күштеп ұжымдастыру мен байларды тәркілеу саясатын ауыр салдары алғаш рет жан жақты көрсетілді. Осы ғалымдар Мамбет Көйгелдиев пен Талас Омарбеков пен бірлесіп жазған «Тарих тағылымы не дейді» деген еңбегі шаруалар көтерілісіне, қазақтардың қоныс аудару және 1930 жылдардағы аштық оқиғалары арналған зерттелген. Академик Манаш Қозыбаев жетекшілік етіп құрамына ғалымдар Нұрпейісов, Сапарғалиев, Абылғожин және тағы басқалар енген Қазақстан Республикасын жоғары кеңесі арнаулы комиссиясы 1991 жылы жұмыс нәтижесінде бұрын құпия жатқан құжаттарды ашып, 1930 жылдардағы аштық пен саяси қуғын сүргін қаралы ақиқатын зерттеуге қол жеткізді. Алташуманов Қайдар Серсенбайұлы тарих ғылымдарын докторы, Қазақстан Республикасын әскери академиясын профессоры осы проблеманы да зерттеуде өзін үлесін қосты. Сталиндік саяси репрессиялар мен халықтарды Қазақстанға депортациялар тарихын зерттеуде жетістіктер осындай болған. Талас Омарбековтың депортация себебі зерттеулерінде жан жақты талданып, дәйекті мәліметтер дәлелденген. Депортацияға ұшырап, жетісу жерінде тұрақтанып қалған Корей ұлтты өкілдерін халық шаруашылығына, өлкенің мәдени дамуына қосқан үлестері ғалымдар Кан, Хан, Ким және Мен еңбектерінде көрсетілген. Ғалым-демограф Татимов еңбектерінде отандық тарихи демографиялық өзекті мәселелері жан жақты зерттелген. Қазақстан халқының
қалыптасу мен дамуына тигізетін әсері сөзсіз. Сондықтан Мурат Наурызгалиевичтің Сдыковтың «История населения Западного Казахстана 18-й начало 21-х веков» монографиясының орны ерекше. Осы слайдта Сдыков Мурат Наурызгалиевич тарих ғылымдарын доктор, профессор бейнесі көрсетілген. Қазақстанның республикасының елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тарих толқынында кітабын толқылау және Қазақстанның тарихнамасында алда тұрған міндеттері туралы айтылғанда 1999 жылы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тарих толқында кітабы жарық көрді. Осы кітабында тарих толқынында көптеген мәселелер талдап зерттелген, назар аударыңыз. Елбасы сәулелі жарқын ойлар маздайды. Қазақ дейтін ештенеден кенде ешкімнен кем халық емес деген. Ол дана халық, дарынды халық, сайыпқырлық халық деген мәліметтер көрсетіледі. Тарих толқында кітаптың оқшақтау есте қалар ерекшелігі әркімді ол кесебінде өзін-өзін тануға, ұлтының тегін, тарихын, мінезімен қасиетін саралауға үндейді. Құрметті студенттер, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан 2050 бағдарламасында мәңгілік ел туралы айтылғанда, осы кітабында тарих толқынында осындай сөздер келтіреді. Тарихтың алға қойып отырған өктем талабы әрбір түрік еліне әр түрлі салада саяси, экономикалық, мәдени және гуманитарлық тәсілдермен бірігу проблемасын шешудің бәріне бірде тек институттық тектектерін жаппай тұрмай іздестендіру міндеттейді деп отырып, түрік мемлекеттерді интеграциясынан тиімді жолдарын іздеу қажеттілігін көрсетеді. Құрметті студенттер, осы бүгінгі дәрістің тақырыбының бекіту сұрақтары назар аударыңыз. Бүгінгі дәрістің тақырыбының ұсынылатын әдебиет назар аударыңыз. Осымен бүгінгі дәріс аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет.